Алматы облысының тұрғыны Айман Бітімшінова қызын мектеп интернаты негізсіз шығарып жібергеніне наразы. Айтуынша, күрделі ота жасалған 8-ші сыныптың оқушысын үйден оқытуды сұраған. Алайда ұстаз қарастырудың орнына оқудан шығарылсын деген бұйрықты ұстатты дейді. Осыған дейін талай табалдырықты тоздырған ана мәселесі шешілмегендіктен оқу ағарту министрлігіне дейін барған. Айман Бітімшінованың қызы бұл мектеп интернатында 2020 жылы келген. Сол уақытта карантин болғандықтан 6-шы сыныпты онлайн форматта оқыған екен. Ал 7-ші және биыл 8-ші сыныпта интернатта жатып білім алған. Бірақ 6-шы қазан күні қызыңыз өзін өлтірмек болды деген қоңыраудан кейін бірден үйге алып кеттік дейді. Мектеп ұжымы баланың бойында агрессивті мінез-құлық барын айтты, бірақ бірнеше тексерістен кейін ол анықталмады деп отыр. Мектеп ұжымының, мектеп директорының, тәрбиешілерінің айтқандай, менің қызымның анандай адекватный, агрессивный деген ондай несі не анықталмады. Бірақ қызымда басынан жаңағы органическое поражение, изменение головного мозга деген шықты, біз ары қарай MRT-ға түсірдік. Ми жарақатын жою үшін күрделі ота жасатуға арнайы кезекке тұрдық дейді. Сол уақытта мектеп директорына үйден оқыту жағын қарастыруды сұрап, арыз тастап кеттім деп отыр. Алайда қаңтардың 20-сына ота жасалып, ақпанның аяғында сабақты үйден оқуы тиіс болған. Біраз уақыт үнсіздіктен кейін наурыздың басында кабинетіне шақырып, қолыма интернаттан шығару туралы бұйрықты ұстатты дейді қыздың анасы. Сынып жетекшісі келіп кетіңіз деп, маған өзіңіз келіп кетіңіз деді. Соны мен ойладым, енді сабақ не болса да кеште болса басталатын шығар деп. Барсам, маған бірден мына бұйрықтарды берді. Қызыңыз ұзақ уақыт ауырды, біз сондықтан біз сізді оқытпаймыз, осы бұйрықпен шығарамыз деді. Соны мен айттым, келіспеймін дедім. Ал мектеп интернатының басшылары болса, Айман Бітімшінованың қызы шынымен де оқудан шығарылғанын айтып отыр. Сөздерінше, оқушының бойынан агрессивті мінез-құлықты бір емес, бірнеше рет байқаған. Жасаған әрекеттері мен түрлі арыз-шағымдарды жинап қойдық дейді. 2020 жылдан бастап Абай атындағы мамандандырылған гимназия мектебі болдық. Яғни біз дарынды балаларға арналған мектеп интернаты. Енді ол дарынды балалардың мектеп интернаты болған кездер бізде жарғы өзгерді. Ол жарғы бойынша мемлекет жаңағы интернаты бар мемлекеттік мекемелер үйден оқыту бізде қарастырылмаған. Сонымен бірге білім ордасының мамандары қазан айында үйіне кеткен қыздан желтоқсанға дейін ешқандай хабар ала алмадық дейді. Тек анасы ота жасағаны мен түрлі анықтамаларын алып келгеннен кейін бірақ білдік деп отыр. 8-ші сынып оқушысының гимназия интернатқа қайта оралуы немесе оралмайтыны әзірге белгісіз. Араша сұрап шырылдаған анасы енді оқу ағарту министрлігіне арыз түсірмекші. Бауыржан Жақсымбет, Айжан Шамшидин, Ринат Абулхайыров, Информбюро.